32-ші жазғы олимпиада ойындары 24-ші шілде мен 9-ші тамыз аралығында өтеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл дода ең инновациялық ойындар атағына лайықты болады. Күншығыс елінде спорттың 33 түрінде 339 медаль жиынтығы сарапқа салынады. Болжам бойынша 11 мыңнан астам спортшы Токио төрінде өз өнерлерін ортаға салады. Қазақстанға қайтып оралайық. Бүгінгі бағдарламамыздың әлқиссасын велоспорттан бастағымыз келіп отыр. Александр Винокуровтың есімі олимпиада ойындарымен тығыз байланысты екені сөзсіз. Даңқты отандасымыз 4 жылдықтың басты додаларында 2 мәрте Қазақстанның мерейін асқақтатты. Солтүстік Қазақстан өңірі велоспорт мектебінің түлегі әуелде 2000-ші жылы Сиднейде күміспен күптелсе, араға 12 жыл салып, Тұманды Альбионда еліміздің әнұранын шырқатты. Бүгінгі уақыт тәуелсіз Қазақстанда қанатыға тайған жастарымыздың нағыз байрақты додаларда барын салып, жүлде алатын кезеңі дейді велоспортшылар. Олимпиадада үздіктер қатарынан көрінуі тиіс деп үмітпен қарайтын ұландарымыз Астана Протимнің сапынан екені анық. Бұнымен қоса тәжірибелі қазақстандық ұжым биыл 15 жылдық мерейтойын атап өтеді. Жер жаһанның түкпір-түкпірінде мыңдаған шақырым деңсеріп, нағыз мен деген шеберлермен иық тіресе өнер көрсетіп жүрген жастарымызды мақтан тұтатын тағы бір себеп бар. Токио төріндегі аламанның 3-1 жолдамасы қоржында. Государство вкладывает в нашу команду. Мы работаем на Мемлекет тарапынан үлкен қолдау көрсетіліп жатыр. Жігіттер үшін барлық жағдай жасалған. Барлық оқу жаттығу жиындары Еуропада өтеді. Жігіттер үздік спортшылармен бәсекеге түсуде. Бұл олардың шыңдалуы үшін бірден бір мүмкіндік. Азияда, мәселен, Еуропаға қарағанда бәсекелестік деңгейі төмен. Біз бұны білеміз. Қазіргі таңда 3 лицензиямыз бар. Алексей әрине нөмірі 1-ші үміткер. Олимпиадаға уақыт жақындай келе, оған кім көмектесетінін шешеміз. Алексей менің нәтижемді көрсетсе екен деп тілеймін. Олимпийские игры, поэтому Алексей, конечно, кандидат номер один. Әрине 4 жылдықтың басты додасында қазақ жанкүйері бірінші кезекте Алексей Луценкодан жүлде күтетіні рас. Әріптестері оны Виноның ізбасары деп те айтады. Жас спортшы өзі нағыз пір тұтатын Александр Винокуровтың жеңістерімен сусындады. Және жастар арасында әлем чемпионы атанып, еліміздің велоспорт тарихына есімін алтын әріппен жазды. Винокуров «Болам» деген баланың бетін қақпай, белін буды. Луценкода үкілеген үмітті абыроймен арқалап, 2019 жылы елордалық команданың сапында ең көп жүлде қанжығалаған велошабандоз атанды. Для меня это наоборот, это не давление, это поддержка. Бұл мен үшін қысым емес, керісінше көмек. Мені бір емес, бірнеше рет олимпиадада жүлде алған Винокуровпен салыстырғанда мен барлық үмітті ақтауым керек. Егер адамдар мені Винокуровқа ұқсайды десе, мен тек тырысамын. Демек, менің де бір қабілетім болғаны ғой. Значит, есть какой-то потенциал во мне. Алексей Луценконың олимпиада жолындағы сәтсіздігі жайлы спорт сүйер қауым хабардар. Осыдан тура 4 жыл бұрын Рио-де-Жанейродағы ойындарға дайындық барысында велоспортшымыз нағыз бабында еді. Алайда бәсекеге аттанарға тура бір күн қалғанда Франция баурайларында жаттығып жатқан жерлесіміз жарақат алып жарыстан шет қалды. Өткен жылдардың жарасы жазылды, десе де сұхбат барысында Алексейдің көңілінде өкініштің ұшқыны сезіледі. Қазақстан құрамасының көшбасшысы өзі туралы ақтарылып айтқаннан гөрі көптеген жылдар бойы бірге өнер көрсетіп келе жатқан әріптестері мен жас спортшылардың тынымсыз еңбегі жайлы сөз қозғауды жөн санайды. Менің ойымша, Андрей Зейц нағыз бабында болғанда таулы жағдайда өте жақсы жарыса алады. Бізде басқа да жазығы мен жерлерде жарыса алатын жігіттер бар. Никита Сталинов, мысалға, әрине, оны олимпиадаға жіберетін болса. Юрий Натаровта өзін таулы жерлерде жақсы жарыса алатын спортшы ретінде көрсете білді. Ол биыл Алматы турында жеңіске жетті. Олимпиада бұл үлкен сын.
спортшы өзінің ғана емес, елінің намысын қорғайды. Дегенмен жігіттерге жақсы қолдау көрсетсе, олар олимпиадаға толықтай дайын болады деп ойлаймын. Евгений Дидичтің ұлттық құрамадағы өзге спортшылардан басты айырмашылығы қандай? Ол Азия чемпионатында командалық жарыста топ жарып, бірінші болып, олимпиада жолдамасына қол жеткізді. Осы ретте 2019 жылдың сәуірінде өткен сарғырлық додасында ел құрамасы 6-1-де алтын жүлдені қанжығаға басып, теңдесіз нәтижені тіркеді. Біз ол жаққа тек жеңіс үшін бардық. Арамызда кім жеңетіні маңызды емес, басысы еліміздің жеңісі. Ол жерде мен үздік шықтым, әрине әріптестерімнің арқасында. Себебі бұл командалық спорт түрі. Атап өткен орында лицензиялық бәсекенің соңғы сынында Гидичке Дмитрий Груздев, Даниил Фоминых пен Жандос Бижігітовтер көмектесті. Жандос соңғы бірнеше жылда тыңбай еңбек етіп, нағыз шебер Грегори екенін дәлелдей білді. Қай спорт болмасын, бұл барлығының арманын деп білемін. Олимпиада ең жоғары деңгейлі спорт бәсекесі. Сол себепті әр спортшы 4 жылдықтың басты додасына барып, онда жетістікке жетуді армандайды. Велоспорт – командалық спорт түрі. Сол себепті Астана Pro Team бұл тек ұжымның басшылығындағы олимпиада чемпионы мен бүгінгі күннің спорт майталмандар ғана емес. Қиындық пен сынаққа толы жеңісті жолда әрбір азаматтың еңбегі аса маңызды. Осы орайда клубтың массаж жасаушысы Сергей Лавриненконың көп жылғы жемісті қызметін атап өткіміз келеді. Өз ісінің нағыз маманы 90-шы жылдары велотректе жасындай жарқылдап, ел мақтанышына айналған еді. Мен әрине спортшыларға жарыс жөнінде кеңес беремін. Жай ғана массаж жасап қана қоймай, өз тәжірибеммен бөліскен дұрыс деп ойлаймын. Сондай-ақ мен спортшымен рухани байланыс орнатуға тырысам. Бұл да шабандоздарымыздың демалып, қайта күш жинау үшін маңызды. Механик тек велосипедті жөндеумен айналса, біз спортшымен тікелей жұмыс жасаймыз. Өзімді тіпті психолог деп те атауыма болады. Ұлттық құрамалардың арманы да, мақсаты да бір екені сөзсіз. Ол олимпиада ойындарында бақ сынап жеңіске жету. 4 жылдықтың басты додасына санаулы айлар қалғанымен қазақстандық велошабандоздар кез келген бәсекеге тас түйін дайын біздей. Пожелать всему нашему казахстанскому спорту, всем ребятам. Жігіттерге тек сәттілік тілеймін. Олардың тек жоғары нәтиже көрсетуіне тілектеспін. Олимпиада жылында неғұрлым көп медаль ұтсын. Алға Қазақстан. Поэтому всем удачи, легкой ноги. Алға Қазақстан. Олимпик Дрим бағдарламасының екінші бөлімінде құралайды көзгатқан шеберлер жайлы сөз қозғаймыз. Нысана көздеу спортының серкелері 1896 жыл өткен тұңғыш олимпиада ойындарында жүлдеге таласса, стендтік ату 1900 жылы Парижде өткен ойындардың бағдарламасына енді. Спорттың бұл түрінде еліміздің тәуелсіз тарихында қалыптасқан өзіндік дәстүрлері бар. Қазақстандық спортшылар бүгінгі дейін олимпиада ойындарының 3-1 жүлдесін жеңіп алған. 1996 жылы Атлантадағы Сергей Беляев пен Владимир Вахмяниннің ерліктері әлі күнге дейін жанкүйерлер есінде. Қазспорт арнасының түсірілім тобы мергендеріміздің бүгінгі тыныс тіршілігімен танысу үшін Шымкент шаһарына ат басын бұрған еді. Олимпиадалық резервтегі мектептің бұл өлкеде бой көтеруі бекерден емес. Шырайлы шаһар Қазақстандағы оқ ату спортының астанасына айналған. Мектептің акт залында Республикалық Федерацияның бас хатшысы Олег Почевалов бастаған функционерлермен қатар бұл спорттың ардагерлерімен елімізге еңбегі сіңген бапкерлер және спортшылар бас қосты. Алқалы жиында 2019 жылдың үздіктері марапатталды. Әдеттегі марапаттау шараларынан әлдеқайда қарапайым өтетін рәсімде 2020 жыл сынаққа толы болатыны баса айтылды. Федерация қоржынында олимпиаданың екі лицензиясы болғанымен әлі де атқарылатын жұмыс көп. Нысана көздеушілер мен стендтік атудың шеберлерінде бір жолдамадан бар. Әуелде нысана көздеушілер жайлы сөз қозғасақ, бәсекенің бұл түрін кейде жауынгерлік іспен де салыстырып жатады.
қос саланың ұқсастығы бір төбе. Қатаң тәртіпке бой үйреткен азаматтар бапкердің тапсырмасын бұлжытпай орындайды. Демалыс күндері жаттығуға келу қажет болса, команда толық құрамда белгіленген уақытта сап түзейді. Түсірілім тобы әсерлі сәттерді таспаға түсіру үшін спортшылар сарбаздар сияқты сағаттап бір әрекетті қайталаудан да жалықпайды. Бастысы биік белестерді бағындыруға бел буғандардың бойында басты қасиет салқынқандылық болуы тиіс. Спорттың бұл түрінде де түйіні шешілмеген түйткілдер бар. Бірінші мәселе. Халықаралық федерация бекіткен жаңа ережеге сәйкес лицензияларды еншілеу жүйесі күрделене түсті. Атап айтсақ, ұлттық құрама әрдайым жоғары нәтижелер көрсететін бұл спорттың бірнеше бөлімі алынып тасталды. Әзірге қоржында тек бір жолдама, ал осыдан тура 4 жыл бұрын Риода 4-1 жерлесіміз жарыс жолына шыққан еді. Дегенімен олимпиадалық лицензиялар ауылына жақындай түсу үшін уақытта мүмкіндік те бар. Бұл үшін рейтингілік тізім көшбасшыларының қатарынан табылу қажет. Олимпиадалық квота саны қысқарды. Бірден 30 квотаға қысқартылды. Олимпиадалық бағдарлама да өзгертілді. Біздің алдымызда 2-3 квота алу мақсаты қойылды. Осыдан бір жылдама жеңіп алдық. Бірақ біз үмітімізді үзбейміз. Жақын арада Үндістанда әлем кубогының бірінші кезеңі өтеді. Онда біздің спортшылар финалдық кезеңге өтіп, медальға ілігуі керек. Сонда өзге спортшылардан озып, олимпиадалық лицензия алуға мүмкіндік бар. Индия, Дели, где спортсмены могут войти в финальную часть. Осы ретте Юрий Юрковқа жекелей тоқталуды жөн санап отырмыз. Олимп шыңын бағындыруды өмірлік мақсат еткен жерлесіміз бұл даңғыл жолдағы алғашқы қадамын Дохада өткен Азия чемпионатында жасады. Шағын калибрлы винтовкадан үш қалыпта нысана көздеуде ол 6-шы нәтижені тіркеді. Жарыс қорытындысына сәйкес жолдамасы бар спортшылар үздік үштіктен көрінгендіктен Юрий Юрков лицензияны қанжығаға басып, асқақ арманына бір табан жақындай түсті. Ты зарабатываешь на страну. То есть то, что ты едешь, это не гарантия. То есть ты еще должен. Олимпиадаға барғанымен іс бітпейді. Сен онда еліңнің намысын қорғау керексің. Әрине, бізде қосалқы жоспар бар. Өйткені жарақат алу немесе кенеттен ауырып қалу сияқты жазатайым жағдайлар болып жатады. Не болса да мемлекет атынан спортшы жарысқа шығатын болады. Мысалы, маған бірдеңе болып қалса, Елизавета король өнер көрсетеді. Заболел или еще что-то, не дай бог случилось. Я же не могу, страна должна выступать. Елизавета король. Жанкүйерлер оны нағыз құралайды көзгатқан бұрымды деп атауы бекерден емес. Нысана көздеуде еліміздегі ең мықты спортшыларымыздың бірі 2019 жылы Қазақстанның рекордын 2 мәрте жаңартты. Это 4 лет я была тяжелым, так как я молодая мама. Бұл 4 жылдық өте қиын болды. Мен жас анамын, қызым 2 жаста, барлығын бірдей алып жүру керекпін. Бұл оңай емес әрине. Осы жыл өзгелерге қарағанда сәтті өтті. Менде әзірге лицензия жоқ, бірақ әлі де мүмкіндіктер бар. Жаһандық жарыстарға қызу жаттығып жатырмын. В следующем году, дай бог, что лицензия все-таки будет. Жетістіктерімізді жіпке тіздік. Таяқтың екі ұшы бар демекші, тағы бір түйткілді мәселе бар спорттың бұл түрінде. Қазақстанда нысана көздеуге арналған ашық аспан астындағы атыс алаңы жоқ. Я, оңтүстік мегаполисте мұндай кешен бар, бірақ ол жабық ғимаратта орналасқан. Бұл жерде жаттыққан отандастарымыз үшін ашық аспан астында өтетін халықаралық жарыстарда жүлдеге таласу оңайға соқпайды. Өйткені самал желде бұған бой үйретпеген спортшы үшін нағыз сынаққа айналуы мүмкін. Әрине, ұлттық құраманың көшбасшылары үшін жер-жерде оқу-жаттығу жиындар өткізіледі. Алайда бөлінген қаражат та бұл мақсаттарға жете бермейді. Сол себепті әзірге құрама қоржынында тек бір жолдама дейді федерация өкілдері. Сіздің айтқаныңыз өте дұрыс. Еліміздегі барлық жарыстар жабық кешендерде өтеді. Ал халықаралық жарыстар соның ішінде олимпиада, әлем, Азия чемпионаттары тек ашық алаңдарда өткізіледі. Сондықтан біздің спортшылар халықаралық жарыстарда қиыншылықтарға тап болып жатады. Өз шеберліктерін көрсетумен қатар желмен арпалысуға да тура келеді. Федерация осы бағытта жұмыс істеуде. Алматы қаласында жақын арада ашық кешен салынады деп күтілуде. Сондай-ақ осындай кешен Шымкент қаласында да бой көтермек. Поэтому у нас в этом
направлении федерация работает. Нысана көздеушілермен қатар стендтік ату спортының серкелерде Шымкент қаласының маңында өз шеберліктерін шыңдауда. Спорттың бұл түрін сергеткендер үшін 2019 жыл жағымды жаңалықтармен есте қалды. Өйткені еліміздің 17-ші аймағында заманауи су жаңа кешен қолданысқа берілді. Айтулы оқиға Владимир Почиловты еске алуға арналған халықаралық турнирде орын алды. Орталық Азия аумағындағы ең ірі атыс алаңы заман талабына сай жабдықталған. Спорт ғимаратының мүмкіндіктерімен таныстығымызды аяқтап, кешен кімдерге салынды деген сұраққа жауап іздейік. Жаңа атыс алаңында шеберлігін шыңдап жүрген жас спортшыларымыздың бірі Сәрсенгүл Рысбекова. Олимпиада жолдамасын ол Дохада өткен Азия ойындарында еншілеген болатын. Қыздар арасындағы трап бәсекесінде ол жарысты екінші нәтижемен аяқтады. В Дохе мне помогали, конечно же, наши тренера Василий Мосин. Дохада маған біздің жаттықтырушылар көмектесті. Олар Василий Мосин мен Анатолий Пали. Жаттығулар осы бапкерлердің қатаң бақылауында болды. Барлығы кестеге сәйкес өткізілді. Бұл жарысқа жүздеген мемлекеттің спортшылары тек жеңіс үшін барды. Өте күшті, танымал шеберлермен бақсына суға тура келді. И все страны туда ехали только ради лицензии, были очень сильные спортсмены, все были именитые. Моя олимпийская мечта попасть на пьедестал. Мен дәл осы олимпиадада жеңіске жеткім келеді. Бұл менің басты арманым. Побывать, может быть, 2-3, а может и 4 раза. Осы ретте елімізде стендтік ату спортында аса маңызды мәліметтерді де атап өтуді жөн санап отырмыз. Федерация басшылығы мергендеріміздің нәтижелерін жақсарту мақсатында олимпиада ойындары мен әлем чемпионаттарының жүлдегері Василий Мосиннің көп жылдық тәжірибесіне жүгінуде. Ресейдің тумасы ұлттық құрамада бапкердің кеңесшісі қызметінде жемісті еңбек етіп жатыр. Технический прием, он достаточно универсальный. Техникалық әдіс бұл өте қиын. Бірінші кезекте сіздің түйсігіңіздің дұрыс бағытта болуын талап етеді. Ақылыңыз, санаңыз дұрыс бағытта жұмыстау керек. Бұл жерде қазақ халқының ерекшелігін атап өтуге болады. Сіздердің философияларыңыз, бұл сіздердің діндеріңіз, ойлау қабілеттеріңіз. Спорттың бұл түрінде кімнің рухы күшті, сол жеңіске жетеді. Ал рух дегеніміз халықтың тарихы. Что есть ваш дух? Это философия вашего народа, это ваша религия. Олимпик Дрим бағдарламасының алғашқы шығарылымында вело шабандоздарымыз бен нысана көздеушілеріміздің 4 жылдықтың басты додасына дайындығы жайлы тоқталдық. Олимпиадада ел намысын қорғайтын спортшыларымыздың есімін әлі нақты білмесек те, бастысы үкілеген үміттеріміздің қайғайсыз болса да Токио төрінде барын салары сөзсіз.